Кешіретін кешіріп қойдық қой. Е, сен өмір кешігесің ғой, отыр тез. Так, саламатсыздар ма? Мен қош келдіңіздер. Мен сіздерді көргеніме қуаныштымын. Так, бүгін кім өз оқиғасын айтады? Саламатсыздар ма? Менің атым Елизабета үшінші. Жасым 94-те. Мен сіздерге өзімнің басымнан өткен оқиғаны айтсам. Ол оқиға былай болды. Біз осыдан 1-2 апта бұрын күзгі балға дайындалған болатынбыз. Балалар, 3 күннен кейін күзгі бал өтеді. Сол күзгі балға сендер алтауларың жақсы бір әдемі бір вальс дайындау керексіңдер. Әйгерім, сен Қортықпен билейсің, Нұрай, сен Нұрбақытпен билейсің, ал Әмина Әлинұрмен билейді. 2 күннен кейін келіп тексеремін. 2 күннен кейін уақыт сендерге. Ағай, ана вальс деген ана құшақтасып билейміз ба? Енді ол жағы өздерінің фантазияларыңа байланысты. Сәттілік. Так, бізге 2 күн берілді. Сондықтан да жатпай, тұрмай жақсылап дайындалу қажет. Түсінікті? Иә, иә, жарайды. Мен олардың араларында лидер болатынмын. Бірақ қанша жерден лидер болсам да, мен Амина мен Алинұрдың билейтінін көре алмайтын едім. Көре алмайды дегенде қызғанатын едім. Амина, сендердің билерің вообще болып жатқан жоқ ше? Сосын анау Алинұрдың белін ұстай бермесейші. Жарайды. Біз қалай билеп жатырмыз? Жақсы-жақсы билеп жатсыздар, оның үстіне Қортық жақсы билемей ме? Е, мен Қортық дей бермеші. Енді Қортық екенің өтірік емес қой. Иә, рас. Енді не дейсің? Аузын жап та биле ары қарай, жарай ма? Жарайды. Нұрай, маған да үйретші. Жан-жақтағылардың барлығы билеп үйреніп жатыр да, ертең барлығы билер, біз билей алмай қалып жүрмейік. Жарайды, жарайды. Фу, сен ораза ұстап жатқан жоқсың ба? Жоқ, не болды? Аузынан просто әдемі шығып тұр да. Иә, бір сондай күшті иіс шығады ғой. Сен сарказм түсінбейсің ба? Аузынан жаман иіс шығып тұр, бар жуып келші. Жарайды. Мақтанады ғой өзі. Иә, шамалы демалып алайық. Шаршасаңдар сендерге 10 минут беремін. Аулаға шығатындар аулаға шығып, су ішетіндер су ішіп келіңдер, жарай ма? Жарайды. Ту, қыздар, мені анау Қортықпен билетіп жаман болды ше. Амина, сенің жолың болып кетті Әлинұрмен билейтін болып. Соны айтам, түні бойы дұға тілеп жатқан сияқты ғой. Әлинұрмен билейінші деп. Не қызғанып отырсың ба? Несін қызғанамын мен оның? Иә, мен сол кезде расымен де қызғанған болатынмын. Бірақ қызғанғанымды білдіргім де келмеді. Себебі ұялдым. Эх, жігіттер, мен ше мына Әйгеріммен билетіп қойған жаман болды ғой. Түкірген аузыма кіріп кетті ғой. Е, түкірмей сөйле. Сен ол қызбен билегеніне шүкір ет, мақұл ма? Е, сен ана басқа бір қызбен билеуге ше, түріңнің ана форматына да жетпейді ғой, томпағым. Е, жігіттер, қараңдаршы, менің аузым сасып тұр ма? Е-май, аузың не асқазаны құрттап кеткен ба, немене сасып тұр ғой? Сасып кеткен ба реально? Иә, сасқаны былай бықсып тұр ғой. Е, бар да аузың ана щеткамен бүйтіп пастамен жушы бар. Е, мен жаңа ғана жуған едім ғой. Немен жудың сен? Ана туалетті бүйтіп-бүйтіп тазалайтын мен. Ай, қуады екенсің сен. Бауырым, жалпы былай қай ғасырда өмір сүріп жатсың? Е, мен вроде 21 ғасырда сүріп жатырмын. 21 не ғой? Е, онда жігіттер, уақыт болып қалды. Біз жүрек онда кірейік ішке, мақұл ма? Оны жігіттер, сендер бара беріңдер, жарай ма? Мен барып тісім жуып келейінші, пожалуйста. Бол, бол. Қыздар, Қортыққа қарамай ақ қояйықшы, қорқынышты музыка шығады. Әлинұрға қарап тұра берейікші. Че там болса, бастаймыз ба? Бастағаны бастаймыз ғой, этот, Нұрбақыт қаяқта? Ау, ол ана жақта құртын тазалап жатыр. Ой, ана тісін жуып жатыр дегенім ғой. Ол келгенше өзіміз бастай берейік онда. И раз, и два. Әйгерім, сенің билерің өте керемет шығып жатыр. Амина, тоқташы, сендердің билерің мүлдем болып жатқан жоқ. Қазір көрсетемін саған қалай екенін. И раз, и два, и раз, и два. Көрдің бе қалай билеу қажет екенін? Иә, көрдім. Қане, бір рет көрсетші маған. 1, 2, 5. Тоқташы, Амина. Белінен ұстай бермесей? Ұстай берші, әдемі ғой, жақсы. Ұстамайды, аузыңды жапшы. Өле, жарайды. Так, мен шаршадым. Тағы да 10 минут үзіліс. Сондықтан да мен Алинұр мен Аминаның бірге билегенін көре алмай, Аминаның стақанына іш өткізетін дәріні салдым. Қазір мен мына суды Аминаға берем, ал мынаны өзім ішем. Сонда Аминаның іші ауырып кетіп қалады. Алинұр маған қалады. Е, жігіттер, че-то ана Нұрайға не болған? Біртүрлі болып жүр ғой. Е, ол сен, походу, Аминадан қызғанып жүр. Ойбай! Айналайын, сені қай жеріңді қызғанады? Мені қызғанша жасады ғой. Сені ма? Ойбой! Ана сен түрің ше, ана самооценкаңнан ше мың есе көп қой. Адам деген кішкене өзінің түріне қарап дегендей. Е, сен ана носорогтың ше несіне ұқсайсың, ұрғашысына ұқсайсың ше сен. Өзің түріңе қарашы. Ойбай ай, менің түрім сенің алдында ше қаншайым ғой, білесің ба? Е, ана Шректі білесің ба, Шректі? Білем. Шрек бүйтіп түріне қарап тұрып, өзінің түріне шүкіршілік етеді ғой, е. Сосын? Сосын деген анау, е, не қыламыз? Уақыт болып қалды ғой, по-моему. Е, иә, дұрыс, достар, жігіттер, уақыт болып қалған сияқты, кетіп кіре берейікші, әйтпесе білесің ғой ана Нұрайдың қалай ұрыс шығаратынын. Сөйтікші. Кеттік. Амина, су ішесің бе? Жоқ, рахмет. Мен саған бола алып келдім ғой, ішсейші. Жоқ, шөлдеп тұрған жоқпын. Мен ішсем бола ма? Жоқ, бұл арнайы Аминаға. Ішсейші, мен саған бола алып келдім ғой. Жарайды, ішсем, ішейін. Шынымды айтсам, сол кезде мен қайсы дәрі қосылған стақан екенін білмей, примерно осы шығар деп бір стақанды алдым. Мынау саған. Рахмет. Мейлі, қыздар, сендер өздерің дайындала берсеңдер, мен қазір тез келемін. Солайша мен балға қатыса алмадым. Бірақтан да Амина мен Алинұр керемет билеп шықты. Міне, осылайша менің басынан өткен оқиға осы. Бүгінге осы. Сіздің бір оқиғаңызды естіп, көзге жасап алдық енді кішкене. Ал ертең осы жерде, дәл осы жерде, дәл осы уақытта келіңіздер, мақма? Мен сіздерді күтемін. Сау болыңыздар. Дұрыс айтқан негізі. Ағай, жақын жерде қай жерде әжетхана бар? Бауырым, нанға ақша беріп кетші. Е, шешеңнің берген тәрбиесі ғой мынау, иә? Между прочим, біздікі семейный бизнес. Понял. Бірақ счетті неге мен төледім? Ой, не болды сонша? Қанша болды счет? 3000 теңге. Ой, Каспийіңе 700 теңге лақтыра саламын ғой, білесің ғой, мен аз жедім ғой.